Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін творожный запеканка жасайтын боламыз. Бізге керек 800 грамм ірімшік, 4 жұмыртқа керек. Жұмыртқамызды жарып саламыз. Үш 400 грамм қаймақ керек. Любой пайыздағы бола береді. Оны қосамыз. Өзіңіздің қалауыңызша қант қосасыз. Мен өте қатты қоспадым. Кішкене ғана қостым. Енді 4-5 кішкентай қасық манная крупа қосамыз. Барлығын жақсылап осылай блендермен езіп шығамыз. Осындай бір қалыпты консистенцияда болу қажет. Формамызға құямыз. Енді духовкаға 200 градусқа 40-45 минутқа салып қоямыз. Міне біздің творожный запеканкамыз дайын болды. Өте дәмді шықты. Бұны арықтап жүрген адамдарға да жеуге болады. Дұрыс тамақтану кезінде жесеңіз болады. Біз сол кездері жасап жеп жүрміз. Қатты салмақ қоспайды. Өте дәмді шығады. Жасап көріңіздер. Қоңыраушаны басып қойыңыздар. Менің видеоларым шыққан кезде сіздерге келіп тұрады. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.